Қыстың қыраулы көзі кетіп, жайдарлы көктемнің жайма шуақ нұры шашылғанда барша тіршіліктің оянары хақ. Дәл осы мезгілде шаруашылық жұмыстарының да қыза түсетін шағы. Мерек ауданындағы жылы бұлақ жауапкершілік шектеулі серіктестігі 2005 жылдан бері ата кәсіпті дөңгелетіп отыр. Бүгінде 250 жергілікті аудан тұрғындарын жұмыспен қамтуда. Үйір-үй жылқы мен қора-қора қойдың санын көбейтіп, кәсібінен нәсіп тауып жүрген қарапайым шаруа иесімен әріптесіміз кездесіп қайтты. Аманжол Акетаев ата кәсіпті қолға алып, 12 жылдан бері мал баптап, төрт түлікті бағумен айналысып келеді. Жылы бұлақ шаруа қожалығының басшысы мемлекеттік бағдарламаның қолдауымен ауданның ауыл шаруашылығының ілгері дамуына өз үлесін қосуда. Ал осы шаруа қожалықтың аға шопаны Бейсенбек Сарыбасов жарты ғасыр ғұмырын шопандыққа арнаған. Бүгінде бүтін бір жанұя осылай малдың арқасында жан бағып отыр. Отағасы бүгін ерекше толқып тұр. Себебі жыл 12 ай баққан төрт түлігі төлдеп, еткен еңбегі текке кетпеді. Айтуынша биылғы қыстың ұзарып кетуіне қарамастан, 12 мың бас аналық саулықты 14 мың басқа жеткізіп, белгіленген межені орындап отыр. Шаруашылықта қойдан өзге төрт түліктің барлық түрі баршылық. Көктем келісімен мал төлдеп, қожалық қызметкерлерінің бір сәтке де тынығуға мұршасы жоқ. Айталық сау құлындар мен асыл тұқымды биязы жүнді меринос қойы қозыларды дүниеге әкелу үшін ерекше күтімді қажет етеді. Тіпті арнайы жемдер мен құнарлы шөптің пайдасы мол, дейді мамандар. Енді келешектегі аналық бас саулықты 14 мың бас саулыққа жеткізсек деп отырмыз. Осы биылғы келесі жылдың жұмысымен асуға қалдым. Мал негізінен бізде өзінің төлінің есінен өндірген. Сол сияқты бізде қазір 4 жарым мың ұрғашы тоқтымыз бар. Келешекте олар ұсақ болып, аралық басқа қосылады. Және 1200-де еркек тоқтылар бар. Олар жаңағы өзіміздің ұжымның жеке дегенде пайдалануға жұмсалады. Мінсең көлік, жесең азығың айналатын ірі қараның төрт түрінде осы шаруашылықтан табуға болады. Мұндағы жылқышылар үшін де құлагер күтімін жасау кейде қиындық туғызып жатады. Әсіресе түн уақытында құлындап қалатын белерді жылқышылар күн түн демей сақ отырып күзетеді. Осы жылы бағы ұйымында жұмыс істеп жүрміз. Жылқышымыз. Осындай жылқы баққанымыз өзімізге ұнайды. Ата-бабамыздың салт дәстүрі. Мына биылғы қыс қанша ауырлау болса да мал басы аман есен. Осы жылы болып ұжымынан жаман болып отқан жоқпыз. Жалақымызды уақытылы алып тұрамыз. Қыс құрсауынан аман шыққан ағайын қарыз мал төлдету науқаны біте салысымен жайлауға қарай көшуге қамданып отыр. Ал серіктестіктегі малшы қауым келесі жылы да биылғы орындалған межедегідей төл алуды алдарына мақсат қоюда. Ол үшін тынымсыз еңбек пен қажырлы жұмыс жасайтындықтарын жеткізді. Жансұлу Дүйсенәлі, Айша Бақытқызы, Еркін Жасыбаев, Мерк ауданынан.